Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін тез дайындалатын, табада пісетін торттың рецебін ұсынамын. Тіпті пештің де қажеті жоқ. Ұзақ қамырды да илемейсіз. Каналға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ыдысқа 3 жұмыртқа, қан қосып миксерлейміз. Үстіне өсімдік майы мен сүтті қосып миксерлейміз. Венчикті де қолдансаңыз болады. Ситодан ұнды өткізіп, қопсытқышпен бірге саламыз. Тағы миксерлейміз. Егер де сізде антипригарный таба болса, онда май жақпай пісіре берсеңіз болады. Табаға бір ожау қамырды құямыз, және осындай көпіршіктер шыққан кезде, яғни пайда болған кезде, екінші бетіне аударамыз. Корж піспей қалады деп қорықпаңыздар. Менде барлық корждар пісті. Менде ең қарапайым крем, 20% қаймаққа қант ұнтағын қосып миксерледім. Ұзақ миксерлейміз, сол кезде крем ақпайтын болады, және 1-1,5 сағат тоңазытқышта ұстаймыз. Видеода көрсетілгендей, корж крем қылып торт жинаймыз. Әдемілік үшін үстіне шоколадный глазюр қойдым, яғни шоколад пен сүтті қосып микроволновкада ерітіп алдым. Үстін қалауыңыз бойынша әсемдесеңіз болады. Менде таңқурай. Міне достар, қарапайым қолжетімді ингредиенттерден торт жасадық. Дәмі орташа тәтті, қанты аз, маған өте қатты ұнады. Көбісі бұл торт табада піскеніне сенбеді. Міндетті түрде жасап көріңіздер, астарыңыз дәмді болсын.